қайрлы кеш құрметті көрермендер эфирде елге қызмет хабарының кезекті саны біздің бүгінгі хабарымыздың қонағы ақтөбе облысының санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары болатбек шағалбаев студиямызда қонақта болатбек ә, кендебайұлы жоғарыда айтып өткеніміздей біз ә, бүгінгі хабарымызда осы санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаментінің жұмысы туралы айтамыз оның ішінде қандай қызмет түрлерін ұсынады ә, көрерменге түсінікті болу үшін ашып айтыңызшы саламатсыздар ма ең бірінші мына біздің ақтөбе облысының санитариялық эпидемиологиялық бақылау департаменті қоғамдық денсаулық сақтау халықтың санитарлық эпидемиологиялық салауаттылығы тамақ өнімдерінің қауіпсіздігі ә, және техникалық регламенттерді ғым, ғым, және нормативтік құқықтық актілерде ә, талаптары сақталуына ә, қадағалау мен бақылау жүргізеді негізі осы біздің аймағымызда облысымызда он екі департаменттен басқа он екі аудандық басқарма және бір қалалық басқарма жұмыс қызмет атқарады енді осы қазақстан республикасы денсаулық сақтау министрінің екі мың жиырмасыншы жылғы отызыншы желтоқсандағы үш жүз отызыншы отыз алтыншы бұйрығы бойынша негізі бес мемлекеттік қызмет түрі көрсетіледі біздің ә, департаментпен ә, если атап өтсе олар ол ә, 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 қызметтер ә, негізі ә, бірінші объектінің халықтың санитариялық эпидемиологиялық саламаттылығы саласындағы нормативтік құқықтық актілеріне сәйкестігі туралы санитариялық эпидемиологиялық қорытынды беру екінші қоршаған ортаға ә, санитариялық ә, ә, қорғау аймақтарына және де санитарилық қорғаныш аймақтарына шикізатқа және өнімге зиянды заттарға және де физикалық факторлар рұқсат етілетін шекті шығындылармен шығындылар және рұқсат етілген шекті төгінділерге жобаларына нормативтік құжаттама жобаларына санитарлық эпидемиологиялық қорытынды беру және осы жерде сөзіңізді өзі бөлейін болатбек кендебайұлы шекті төгінділер туралы айтыңыз, шекті шығындылар деп да айтыңыз. қарапайым тілмен айтқанда бұл не өйткені қарап... көрермендеріміз үшін бұл түсініксіз төгінділер шығындылар негізі проект предельно допустимых выбросов и сбросов бымысалы қандай бұл Жасална. неге қатысты айтып мысалы ол деген например өнеркәсіпк объектілер Ә, солар ә, жоба жасайды. Ә, сол жоба біздермен ә, қарастырып рұқсат берілген именно нормативтерге сай сондай зиянды ә, ұрсат етілген зиянды заттарға именно ә, норматив сброса или сол бойынша бұл қай кезде, кезде эко экологтар бұған жауап береді қай кезде сэс жауап береді Осын түсіндіріңізші ну ол бойынша негізі экологтар онда да қарайды негізі біздер именно сол жобада санитарлық талаптарға сәйкестігін жасаған жобаны соны қараймыз мысалы былай қысқаша ну мысалы өндіріс орны өндірген заттың соңындағы қажет дүниелерді қай жерге төгіп қай жерде сақтауға болады деген сияқты ғой жоқ қай жерге тгуқа экологтар береі біздер именно предельно допустимый сбросы то есть пдкдан аспайтын белгілі бір нормадан аспау керек иә керек соны қараймыз түсінікті үшінші бағыт бұл тамақ өнімін өндіру еске есепке алу иә яғни бұл жерлерге нөмірлерді беру дейсіздер бұл қандай нөмірлер беріледі ол негізі біздерде қазақстан республика бойынша тамақ өндіретін әбе, нысы, нысандар объекттер барлығы есептік номер алу керек ол ә, единый реестрде тұрады именно тамақ өндірушілердің өнімдерді шығаратын объектілер біздің көрермендерімізге айтарымыз хабарымыз ә, тікелей эфирде егер студия спикеріне арналған сауалдарыңыз болса осы бастан 22 екі он бір елу бес байланыс нөміріне қоңырау шалуларыңызға толық мүмкіндіктеріңіз бар хабарласыңыздар 22 екі он бір елу бес біздің тікелей эфирдегі байланыс нөміріміз ал студиямыздың қонағы ақтөбе облысының санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары болатбек шағалбаев екендігін тағы да естеріңізге түсіреміз сонымен төртінші бағыт бұл қандай бағыт Ол патогендік бірінші және төртінші аралығында топтағы ә, микроорганизмдермен және ә, гельминттермен жұмыс ә, жасауға рұқсат беру м мұны да қарапайым көрермендерімізге түсінікті тілде айтсаңыз патогендік бірінші төртінші бағыттағы оны алатын ә, зерттеу лабораториялары потому что олар именно патогенді ә, микроорганизмдермен жұмыс істейтін лабораториялар солар ұрсат, рұқсат жұмыс істеуге рұқсат алады сол именно микроорганизмдермен герментермен бұған не кіреді патогендік микроорганизмдерге ну патогендік мик это возбудители жаңағы заболеваний несін ауру жұқпалы ауруларды түрлі ішек ауруларына басқа да днелерге yeah, әкеліп соғуы yeah. мүмкін бесінші бағыт бесінші бағыт ол деген санитарлық эпидемиологиялық саласындағы мына маманға сертификат беру мм сол түсінікті енді Ү -ү. объектіге санитарлық эпидемиологиялық қорытынды алуға өтініштерді қарау мерзімдеріне тоқталатын болсақ ең бір осы бақылау департаментінің санитарлық бір үлкен жұмыстарының бірі сияқты иә сіз айтқандай жаңағы санитарлық эпидемиологиялық именно объектілерге сәйкестігі туралы алу ең көп Ө, беретін ө, біздер беретін именно қызмет ол бойынша ол құл, кешегі осы жиырма жылдың мамырында өзгерістер енгізу деңгейін негізі он күн құрайды қыра, бұрын он күн болады болатын еді қазір он үш күн жұмыс күн он үш жұмыс күн құрайды не себепті он күннен он күнге ауысып отыр енді біз қазір қағазбастылық кез келген нәрсені құжатты тез арада күні, бір күннің бірнеше күннің ішінде рәсімдеу процесіне көшіп жатқан тұста бұл қысқармай не себепті ұзарып отыр ол именно административтік процедуралық процеду, процессуалдық кодексіне байланысты ә, тыңдау ә, рәсімі ә, болуына байланысты ә, сол үш күнге созылып тұр например құжаттама сәйкес келмейді қортынды шығарып сәйкес келмейді қортынды шығарып беріп отырн ең бірінші сол арызданушымен я ватсап арқылы видео арқылы заслушивание өткізеді өзі келіп шақытылып қандай себептермен оған оның арызын жаңағы оң нәтиже біздер бермей отырғанымыз талаптарға қандай талаптарға сәйкес келмейтінін түсіндіру мақсатында кез келген нысан үшін қажет ол санитарлық эпидемиологиялық қорытынды алу иә осы қорытынды алу үшін қандай құжаттар қажет тізбесін атап өтсеңіз ол негізі ә, бағана жоғарыда аталған бұйрығына ә, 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 қағидаларына сәйкес негізі әр объектінің нысаналы мақсатына орай қарастырылған зерттеулер оның ішінде бар микроклимат зерттеу температуралық және ылғалдылық сосын оның ішінде одан да басқа например жасанды жарықтандыру деңгейі суды бактериологиялық және санитариялық химиялық зерттеу көрсеткіштеріне зерттеу сосын тағы да әрқайсы нысанға өзінің жекеленген түрі бойынша тағы қарастырылған зерттеулер бар санитарлық эпидемиологиялық қорытындыны жалпы қандай объектілер алуы тиіс негізі санитариялық эпидемиялық қорытынды алу ә, объектлер, мәні ә, эпидемиологиялық мәні жоғары объектілер алу керек мысалы ондай объектілер қандай объектілер кіреді жоғары дегенге ә, жоғары ә, эпидемиялық маңызы жоғары объектілерге кіретіні например балалар ә, сүт ә, ас үйлері ә, сосын ә, ә, мектепке дейінгі тәрбиелеу және оқыту орындары балабақшалар балабақшалар сосын ә, жаңағы балалар және жасөспірімдер тұратын объектілер ә, ә, иоқу оқ, оқытатын объектілер ол жаңағы школы интернаты деген орталықтар ә, интернаттар дег сондай объектілер сосын ә, елу орындықтан асатын ә, қоғамдық тамақтану орындары сосын например ұйымдарда тоже қоғамдық тамақтандыру орындары болады солар алунде тағы да бар объектілер там перечень бойынша яғни 20 адам 30 адамға арналған шағын дәмханаларға мұндай санитарлық эпидемиолог қорытынды қажет емес пе қажет емес оларды кім тексереді сонда оларды олар осы ә, закон о разрешенях уведомлениях бойынша негізі ол ә, объектілер эпидемиологиялық маңызы болмаша объектілер сондықтан олар ә, жұмысын бастар алдында ә, санитарлық эпидемиологиялық органдарға хабарлама ә, беруге тиіс сол хабарлама берер алдында олар негізі өздері кәсіпкерлер в ә, сол объектіні санитарлық талаптарға келтіруге сәйкесті өз ә, міндетіне алу алады сәйкес келтіреді сосын барып хабарлама беруге тиіс бір рет тексеру жұмысы жүргізілгеннен кейін бұл нысандарға әрі қарай шектеу қойылмайды яғни өз қызметін атқара береді атқарады иә ал осы жерде аршағым шағым түскен уақытта қалай тексеріледі егер арыз шағым түспесе бұл төрт жыл жыл өз уақытында өз жұмысын жалғастыра береді иә біздің білуімізше ал арыз шағым түскен жағдайда улану фактісі тіркелуі мүмкін басқа да фактілер тіркелуі мүмкін ә, негізі санитарялық эпидемилық қорытынды оның ә, мерзімі жоқ бір рет беріледі ә, бірақта осылай арыз шағым түссе арыз енді дәлелді фактілермен ә, түсу керек арыздар қаралмайды дәлелді фактілермен түсіп сол бойынша біздер арызды жұмысқа қабылдап именно тексеріс ашамыз ол тексеріс жаңағы органах прокуратуры регистрация арна есепке алу орында прокуратураның генеральный прокуратураның сонда тіркеуден өтеміз тіркелгеннен кейін сосын барып ол объект именно осы арыз шағымға қарысты тексеріледі біз жаңа айтып өттік жиырма отыз адамға арналған дәмхана болатын болса сіздерден арнайы рұқсат қағазын алу керек иә енді шағын ә, дәмхана емес арнайы дүңгіршіктер болуы мүмкін сүт өнімдерін сататын немесе басқа да тамақ мәзірлерін сататын бұлар қаншалықты санитарлық нормаға сәйкес келу үшін сіздерден рұқсат қағазын алу керек әлде үн түнсіз өз жұмысын бастап кете алады ма жоқ бағана жоғарыда айтып өткендей негізі олар ә санитарлық ә, талаптарға сай өздері келтіріп біздерге санитарлық эпидемлы бақылау департаменттеріне мекемелерге органдарға то есть ә, не беру керек хабарлама беру керек то жұмысын бастады Үху. олар ә, сол хабарлама бойынша жұмыс жасай береді бірақ та арыз шағым түссе соларға да тексеріс тағайындалып тексеріс тексеріс тексеріліп именно тексерісте если кемшіліктер ә, табылып соған шара қолданады орталық базар маңында жайма базар бар иә өздерінің қолдан дайындап алып келген ә... сүт өнімдерін сатуы мүмкін дәл сол сүт өнімдерін сол жайма базарда жер... жерде емес дүңгіршік жасап алып шағын ғана сол жерде сатуы мүмкін қай ө... нысан осы жерде қай адам ө... арнайы рұқсат қағаз алу керек рұқсат қағаз болғанда сол именно хабарлама Жоқ, бұл жерде Бұлар сату белі. үшін, оның ішіндегі о... сапаны біз білмейміз ғой қай Құр. неше күн тұрып қалған сүт өнімі екендігін білмейміз қай жерден әкелінгендігін білмейміз арнайы қағаз Құр. бұл жерде болмайды Құр. Құр. кімнен қалай алу керек негізі арнайы қағазы болмаса уже ол заңсыз жұмыс істеп отырған сатушы ма кәсіпкер ма негізі заңсыз жұмыс істеп отырған кәсіпкер ондайларға жол бермеу керек именно базардың если территория базардың территориясы болса ол ондайға жол бермеу керек сатылуға жаз мезгілінде көше бойында қауын қарбыздар сатылып жатады иә бұны кез келген адам жерге ешқандай төсеніш жаймай жолдың бойында лас жерлердің барлығында сатыла береді бұлардың барлығында рұқсат қағаз бар ма жоқмхм сіздер яғни кез келген уақытта бұл жерге тексеру жұмыстарын жүргізе аласыздар әлде керісінше тек улану фактісі тіркелген кезде ғана ма біздер кез келген кезде оны тексере алмаймыз Құмы? негізі олар если еті… сіз айтқандай көше бойында тағы жерден сатып жатса это незаконная уличная торговля онымен полиция қызметкерлері негізі ә, ә, шара қолданып айналысу керек ол жерде сатуға ал егер улану фактісі тіркелген жағдайда тексересіздер ғой сізде улану фактілері тіркелген жағдайда біздер иә сол полиция қызметкерлерімен бірге соны именно если ол байланыстырса именно сол қарбыздың болмаса олардың фактілері байланысты болса мхм тағы бір сауал осы уақытқа дейін шағын және орта бизнеске қолдау көрсету мақсатында олардың жұмысын тексеруге мораторий жарияланған болатын мораторий қазір алынып тасталды не өзгерді негізі өзгергенде біздер оның алдында мораторияның кезінде де де если арыз шағым именно ә, дәлелді фактілермен түссе ә, адамның өміріне қауіпсіз туған үмі. туындыратын болғасын біздер негізі жаңа тіркеліп тексеріс жүргізіп жүрдік қазір таңда да дәл солай если ә, фактілер болып ватса арыз шағымдар ә, тексеріледі тіксе, ә, тіркеліп үмі сосын ә, бізде ә, негізі перечень объект бойынша ә, жоспар құрылады ә, неге ол жоспарларыңыз жоллар, бен, кәсіпкерлерге айтып, айтып отырасыздар иә қай күні тексеретіндеріңізді ә, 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 сайт генеральный прокуратурада тұрады біздің сайттарымызда да бәлі де именно сол график проверік дейді график проверік тұрады олар кәсіпкерлер біліп отырады және де біздер оны алдын ала ескертесіз ескертеміз хабарлама беріп бұрында да бұл процесс да да болды иә мораторийдің кезінде де yeah. неге қазіргі уақытта кәсіпкерлеріміз әсіресе шағын және орта бизнесте жүрген а, моратория алып тасталды деген қорқыныш бар яғни не өзгерді деген сауал ғой мен қойғым келіп отырған ештеңе өзгермеген сияқты сіздердің жұмыстарыңыз именно біздің өзі. салада санитарлық бойынша былай ешқандай ол бойынша именно мораторияға қатысты ондай қатты өзгерістершболма мектептің асханасын тексеруге немесе шағын дәмхананың тексеруге сіздер айтасыздар қыркүйек айының оны күні біз тексеруге барамыз деп арнайы ескертпе қағазын жібересіздер ол кезде ол нысан ол кәсіпкер әрине барлығын мұнтаздай қылып дайын отырады ал басқа күні бұл процестің қалай жүзеге асып жатқандығынан бейхабар болып қаламыз ғой ну бізде оны кәсіпкерді хабарлама бергенде де именно күнін баратын күнін айта алмаймыз ол айтылмайды тек айын қасып керде айын айасызәспкерде айын біліп отырады а қандай күні баратын маман ол оны білмейді түсінікті ә, қазір енді нысан салық шағын және орта бизнеске үлкен қолдау көрсетіліп жатыр ғой өзінің кәсібін ашамын өзімнің наубайханамды ашамын немесе шағын ғана жартылай фабрикат тағамдарды жасаймын деген кәсіпкерлеріміз өте көп кімдер қай жағдайда рұқсат қағаз алмай жатады қай уақытта келу керек сіздерге ол ойлауы мүмкін мен шағын үйімнің қасында немесе өзімнің үйімнен дәл осы ас мәзірлерін дайындап отырмын деп осыған тоқталңызшы ну мен жаңа айтып өткендей ә, арнайы тізбесі бар қандай нысандар эпидемиологияық мән мәніне байланысты түсінікті дәмхана елу адамнан асса басқа жағдайда бұл наубайхана немесе басқа да шағын өзінің кәсібін дөңгелетіп отырған адамдар тамақ өнеркәсібіне қатысты вот сондай шағым нелер олар деген хабарлама беру керек что жұмысын бастаған туралы хабарлама сол хабарлама берердің алдында ол кәсіпкер кіші шағын несін бизнесін именно санитарлық талаптарға сәйкес келтіру міндетті Mm -hmm. сосын хабарлама береді мен бастадым жұмысымды деген mm -hmm. сол ол, нанды өзінің үйінен yeah. пісіріп отыр ас үйінен mm -hmm. мысалы mm -hmm. оның арнайы ас үйі жоқ сол таза нанға арналған яғни өзінің күнде қолданып отырған бұлардың барлығы сондықтан ол именно ас үйде өзінің үйінде пісіріп отырған нанды негізі ол ә, сатуға ә, тыйым салынады mm -hmm. ә, арнайы сіз айтқандай ешқандай Ө, условиясы жоқ жерде наример өзінің үйінің асханасында дайындап отырған ол негізі заңсыз заңсыз болып есептеледі yeah. иә тағы бір мәселе қазір не көп біздің қаламызда ө, суши пицца жасалатын нысандар өте көп иә кез келген үйдің жертөлесінен бір бөлмені алып ө, әрине ол жертөленің шағын алуға тырысады өйткені ол жерге төленетін ақша да азырақ болады сол жерде жасап сату ө, сәнге айналды және ол өте өтімді осы тұста сол көп қабатты үйдің тұрғындарынан ә, мәселе көп туындап жатады осы суши пицца жасауға дайындауға арналған осы нысан ашылғалы үйімізде құрт құмырсқа көбейіп кетті деген бұл қалай тексеріледі кімге барып шағымдану керек оны шағымдану керек если ондай фактілер болса тоже сол адамның например көршілері несі арыз ретінде біздерге шағымда қол қойып керек иә бір адамның қолы жеткілікті ме бұл жерде әлде барлық үй тұрғындары неше пайыз қол қою керек ол в принципе оған байланысты емес бір, бір адам да қол қойд болмаса коллективный арыз болуы мүмкін я болмаса жеке бір адам басынан арыз болуы мүмкін ну дәлелді фактілер болу керек ғы. фото видео материал ғы. именно жаңағы несімен сол адресімен көрсетілгенжаңа уақытын сағатын күнін көрсетілген ғы. видео фото материал дәлелді немен болса ол тұста сіз кез келген уақытта тексеруге келе аласыздар иә yeah, әлде ескерту арқылы ма ескерту арқылы ма оны оны жоқ ондайда ескертпейміз біздер именно арыз шағыммен оны ескертпейміз х түсінікті олай болса әңгімеңізге рахмет құрметті көрермендер бүгін біздің студиямызда ақтөбе облысының санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары болатбек шағалбаев болды мен өздеріңізбен қоштасамын эфирде жүздескенше сау болыңыздар